Қайырлы күн, құрметті көрермендер. Бүгін бізде қонақта Қазақстан мұсылмандар діни басқармасына қарасты халал даму орталығының директоры Айбек Асқарбекұлы. Қош келдіңіз Айбек аға. Сізді көрген өте қуаныштымын. Өнімдерді халық пайдасына жарамды деп танып, оларға халал сертификатын беруді мүфтияттан басқа кімдер жүзеге асыра алады? Қош көрдік, шақырғандарыңызға рахмет. Бабаларымыз кешегі асың адал ма, басың аман ба, астың адалдығы мен бастың амандығын қатар ұстанған. Сол халықтың ұрпағы міне бүгін астың адалдығына аса мән беретіндігіміз бұл жақсы нәрсе. Халал белгісі бұл жаңа белгілі бір өнімнің халал немесе адал емес екендігін айқындайтын бір құжат іспеттес. КМДБ халал белгісі бұл Қазақстан мұсылмандар діни басқармасына тиесілі. Еліміздегі мұсылмандардың қара шаңырағы мүфтият діни басқарманың КМДБ халал белгісі бұл ел арасында, халық арасында қазіргі уақытта кең танымал және сұранысқа ие өте беделді бір ұйым. Қазіргі уақытта Қазақстан мұсылмандар діни басқармасына қарамайтын басқа да 1-2-3 жаңағы жекеменшік мекемелер бар. Ол мекемелер өздері де халал белгісін беріп жүр. Оған жаңағы ешқандай елімізде шектеу жоқ. Біз КМДБ халал белгісін қалай берсек, олар да сондай халал белгісін беріп жүр. Бұған әрқайсысына сенбеу немесе оны тұтынбау, бұл тұтынушының немесе жаңа сатып алушының, яғни адамның өз еркіндегі дүние. Ол мемлекет тарапынан жарамды. Олардың бірақ қандай стандарттармен жұмыс жасайтынын, ол ұйымдардың құрамында қандай қызметкерлер жұмыс жасайтынын білмейміз. Бізде олармен тікелей байланысымыз жоқ. Бірақ біздің КМДБ халалдың ұйымының ішінде 40-қа жуық қызметкер жұмыс жасайды. Ол қызметкерлердің ішінде шариғат мамандары бар, және де химия, биология, медицина саласының қызметкерлері, және әлемдік халал стандарттарын жетік білетін мамандар жұмыс жасайды, сарапшылар жұмыс жасайды. Халал сертификатын беру дегеніміз ол тек қана шариғатты немесе стандартты білумен шектелмейді. Екеуін де білетін мамандар болуы керек. Айбек аға, осы уақытқа дейін кәсіпорындар тарапынан жалған сертификат жасау сынды заң бұзушылықтар анықталды ма? Заң бұзушылықтар болады, әрине болмайды емес, бірақ ол қандай жағдайда? Жаңағы КМДБ халал белгісін, біздің мына халал таңбамызды табыс көзіне айналдырушы кәсіпорындар. Осыны мен мына өнімнің үстіне жапсырсам, немесе өнімімді осы халал белгісімен сатсам, табысым көбейеді екен, жаңағы көбірек сатуға ие болады екен деген мақсатты көздеген адамдар бізге айтпай, ол өніміне біздің КМДБ халал белгісін жапсырып жататын жағдайлар кездеседі. Біз енді діни басқарманың құрамында болғандықтан бірден барып жағадан алмаймыз. Бірінші ол кісілерге, ол кәсіпорынға түсіндіру жұмыстарын жүргіземіз. Егер бұған келіспесе, біздің айтқандарымызбен келіспейтін болса, біз әрине сотқа жүгінеміз. Біз осы уақытқа дейін бір 10-ға жуық мекемені көрсете аламыз. Ол мекемелер бізден КМДБ халал белгісін ресми түрде алмаған, заң бұзушылық жолдарымен заңсыз жапсырған. Айбек аға, бүгінгі күнге дейін елімізде қанша кәсіпорын сертификатталды? Қазіргі уақытта КМДБ халал белгісімен өнім өндіретін 700-ге жуық мекеме бар. 700-ге жуық мекеме бар. Бұл тек қана Қазақстанда емес, Орта Азиядағы біздің көрші мемлекеттерімізде, мысалы алатын болсақ, Ресейде, Өзбекстан, Қырғызстан, Тәжікстан, осы мемлекеттерде біздің КМДБ халал белгісімен өнім өндіретін мекемелерде қазіргі күнде көбейіп келе жатқанда бұл бізді қуантады. Неге десеңіз, біздің КМДБ халал белгісі халықаралық дәрежеде мойындалған, әлемнің 43 мемлекеті мойындайды қазір. Бүгінде халық пайдаланғысы келген өнімнің халал екендігін білу үшін сіздерде арнайы сайт жасалған екен. Осы туралы толығырақ айтып берсеңіз. Қазіргі күнде адамдардың барлығы қолында смартфон бар. Сол смартфонға halaldamu.kz деп жазсаңыз біздің сайтымыз шығады. Сол жерде әлеуметтік желілер, Instagram болсын, WhatsApp желісі бар, барлығы тіркелген. Біздің мамандарымыз күніге 24, аптасына 7 күн сол тұтынушылардың сұрақтарына жауап береді. halaldamu.kz сайтына кіріп, қолыңызға түскен өнім туралы жазатын болсаңыз, ол өнімді өндіруші мекеменің атын немесе сол өнімнің сауда белгісін жазатын болсаңыз, ол бізден КМДБ халал белгісін алғанын немесе алмағанын, алса қашан алғанын, қай уақытқа дейін жарамды екендігі шығарып береді. Ол дегеніміз елімізде және шетелдерде атқарылып жатқан жұмыстар. Бұның барлығы адамдарға
adalas etse eken, adamdarga adaldıkta nasihattasak eken, adaldıktın aktuğu jelbire berse eken degen niyetten tuğundağın jumistar. Aybek ağa, altın uaktınızdı bölüp, konda akparattar men bölüsügenizge rahmet. Sizlerin jumistarınızga tabıs, sattilik tilemiz, adal önüm köbeye bersin. Adaldıktın aktuğu birge jelbire deyip, İlgisteriniz Allah bereke versin.